Қайырлы күн, Тедкақ Рейк телеарнасында күндізгі жаңалықтар, студияда Дана Қайратқызы. Әнұраннан экс-президенттің авторлығы алынама. Өздеріңізге мәлім өткен жылы Нұрсұлтан Назарбаевқа ерекше мәртебе берілетін елбасы туралы заң ресми түрде күшін жойды. Ал менің Қазақстанның мәнінің авторы ретінде экс-президенттің есімі тұр. Қоғамда Әнұранда төл авторлары ғана қалу керек деген пікір айтылуда. Депутаттар ұсыныс түсіп жатса, қолдауға дайынбыз деп отыр. Ескі Қазақстанмен біте қайнасқан экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевқа ерекше мәртебе беретін елбасы туралы заң ресми түрде күшін жойғанына бір жыл толды. Ата заңға өзгерістер мен толықтырулар енгізуге қатысты өткен жалпыұлттық референдумда халық дауыс берген маңызды өзгерістердің бірі негізгі заңнан Нұрсұлтан Назарбаевқа қатысты нормаларды алып тастау болған еді. Тіпті парламент экс-президентті Назарбаев зияткерлік мектептері, Назарбаев университеті және Назарбаев қоры жоғары қамқоршылық кеңесі басшысы мәртебесінен айыратын заңды да қабылдады. Қорғаныс университеті Назарбаевтың ескерткішінде алып тастады. Экс-президент тұрғын үй және көлікпен қамтамасыз етіледі, зейнетақы алады, мемлекеттік күзетпен ғана қамтылады. Ендігі мәселе Назарбаевтың әнұранындағы авторлығына тіреліп отыр. Әлеуметтік желіде бақ-беттерінде бұл мәселе бірнеше рет көтерілді. Қоғам әнұранда төл авторлары ғана қалуы керек деген ой айтады. Тіпті парламенттің қос палатасының төрағалары да бұл сұраққа жауап бергенде дәл қазір аталмыш мәселе күн тәртібінде тұрған жоқ деген еді. Мәжілісте рәміздерді қастерлеуге қатысты сауал жолдаған депутат Аманжол Әлтай әнұранда төл авторлардың ғана қалғаны дұрыс деп отыр. Бұндай өзгеріс болады деп ойлаймын. Өйткені әнұрандағы негізінен өзінің төл авторларының аты жөні ғана болса, әділеттілік осы болады деп есептеймін. Жалпы бұл ұсынысты мен қолдаймын. Депутаттар ұсынысып жатса, қарауға дайынбыз дейді. Егер төл авторлары қалу керек десе, әрине бұдан кім қарсы болады? Төл авторлары қалу керек, кім автор екенін әрине де анықтап білу керек, сондықтан бұл мәселе бойынша бір тиісті болашақта болсын. Енді қазір бұл мәселе күн тәртібінде жоқ қой. Сондықтан бұл мәселені бір тиісті өзінің рәсімдері бар. Сондықтан осы рәсім бойынша қарау керек деп ойлаймын. Тарихқа үңілсек, Қазақстанда 1992 жылдың 4-ші маусымында рәміздер туралы заң қабылданды. Бұл заңмен мемлекеттік туымыз, елтаңбамыз және әнұранымыз қорғалады. 1992 жылдан 2006 жылға дейін әнұранның алғашқы мәтінін шырқап келген едік. 2006 жылы парламент 1956 жылы композитор Шәмші Қалдаяқов пен ақын Жұмекен Нәжімеденов бірлесіп жазған «Менің Қазақстаным» әнін мемлекеттік әнұран етіп бекітті. Осы іс барысында авторлардың қатарына Нұрсұлтан Назарбаев қосылып алды. Экс-президент туындының бастапқы мәтінін өзгерткен еді. Осылайша еліміздің жаңа әнұраны 2006 жылы 11 қаңтарда экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевты салтанатты ұлықтау рәсімінде орындалғаны есімізде. Әселім Қалкен, Ахмедияр Әдиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Өткен жылы үкімет 2024 жылдан бастап келешек бағдарламасы басталады мәлімдегенді. Алайда жаңа жылдың басталғанына 2 ай болды. Әзірге бұл бағдарлама іске қосылмады. Ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек аталмыш бағдарламаның биыл қыркүйек айында жүзеге асатынын хабарлады. Қазақстанда жоғары білім алу өте қымбат. Білім қуған жастардың қалаған мамандығын игеріп шығу оңайға түсіп жатқан жоқ. Себебі жоғары оқу орындарының оқу ақысы шарықтап тұр. Жыл сайын өседі. Беделді деген университеттердің оқу ақысы кем дегенде 1-1,5 миллион теңгеден басталып, одан әрі жалғаса береді. Әрине қалтасы қалыңдардың балалары ұлттық бірыңғай тест тапсырып қалаған оқу орнына түседі, болмаса шетел асады. Ал қарапайым отбасының баласы мемлекеттік гранттан үмітті. Болмаған жағдайда ата-анасы несие алып оқытады. Өткен жылы үкімет жоғары білімді қолжетімді етудің қосымша тетігі ретінде келешек бірыңғай ерікті жинақтау жүйесін әзірлегенді. Алайда жаңа жылдың басталғанына 2 ай болды, әзірге бұл бағдарлама іске қосылмады. Ғылым министрі Саясат Нұрбек бағдарламаның биыл қыркүйек айында ғана қосылатынын айтып отыр. Келешек бағдарламасы биыл басталады. Қазіргі таңда керекті заң мәжіліске кірді, талқылаулар басталды. Осы сессияның соңына дейін бітіруді ертеректе тездетіп жатырмыз. Осы сессияның соңына дейін бітірсек, онда биыл қыркүйек айынан толыққанды жүзеге асырылады. Келешек бағдарламасының шарты бойынша бала 5 жасқа келгенде мемлекеттен бір реттік бастапқы капитал ретінде 60 айлық есептік көрсеткіш ретінде түседі. Ал ата-ананың міндеті салымдарды ай сайын 3450 теңгеден 10350 теңгеге дейін салып отыру керек. Әзірге келешек бағдарламасына қандай екінші деңгейлі банктер қатысатыны белгісіз. Банктер қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі және ұлттық банктің ұсынымдарымен іріктеледі. Екінші деңгейлі банктер мемлекеттік бағдарламаға қатысу талаптарына сай болу керек, дейді министр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан.
Су ресурстары және ирриграция министра Нуржан Ржігітов Ұлыбританияның Қазақстан Республикасындағы елшісі Кэти Лич бастаған делегациямен кездесті. Елші ханым Ұлыбритания үкіметі алғаш рет Орталық Азияда климаттың өзгерумен айналысатын халқаралық қор құрғаны хабарлады. Біркен корольдік қор аясында өңірдегі 5 мемлекетке климаттың өзгеруінің теріс салдарымен күресу мәселесінде қолдау көрсететін болады. Сондай-ақ британдық тарап халқаралық аралды құтқару қорымен де ынтымақтастық орнатуға дайын. Өз кезегінде Нұржан Ржігітов екі жақтың ынтымақтастықтың үш басым бағытын белгіледі. Бұл Каспий теңізінің ғылыми зерттеу институтымен жұмыс, тәжірибе алмасу және Ұлыбританиядан сарапшыларды тарту, сондай-ақ су дипломатиясы саласындағы техникалық мамандықтарда оқитын студенттер мен кадрлар үшін жоғары оқу орнынан кейінгі білім беру екенін атап өтті. Постановлением правительства Республики Казахстан утверждена концепция. Мен тығыз ынтымақтастық орнатуға болатын бағыттар көп екенін көріп отырмын. Британдық сарапшылардың Қазақстанда өзекті мәселелерді шешу бойынша үлкен тәжірибесі бар екені қуантады. Халықаралық ынтымақтастық үшін өте маңызды. Біздің өзара іс-қимылымыз ұзақ мерзімді және жемісті болады деп сенемін. Соңғы кездері қолданбалы өнер туындыларының көшірмесін жасайтындардың қатары артты. Қалтасына қарай қамданып, халықтың бүйрегі арзан затқа бұрары анық. Бағасы төмен бұйымның брендтермен бәсекеге түспейтінін білсе де, пайдасын ойлайтын базаршы саудасын қыздыра бергенді жөн көреді. Көңкелі бизнестің көлегейлі тұстарын тілші айтсын. Биылдан бастап Қазақстанда зергерлік бұйымдарға цифрлық таңба қойылады. Былтыр елге шетелден 68 миллиард теңгенің зергерлік бұйымдары жеткізілген. Негізгі импорттаушы елдер Түркия, Қытай, Ресей. Ал отандық өнім көлемі небәрі 2,3 миллиард теңге болған. Елдегі 10 мыңға жуық кәсіпкерлік субъектісінің тек 200 шақтысы тауар өндіруші. Өткен жылы сауда министрлігінің техникалық реттеу және метрология комитеті кәсіпкерлік кодексіне сәйкес бүкіл Қазақстан Республикасы бойынша 2365 зергерлік бұйым өткізушісін қамтыған мемлекеттік бақылау жүргізіпті. Нәтижесінде бақылау субъектісінің 80%-дан астамы талдау және барыс басы символының бейнесін білдіретін қазақстандық сынамалық таңба басу міндетті рәсімдерінен өтпеген. Бұл нарықтағы зергерлік бұйымдардың сапасы мен түпнұсқалығын бақылау саласындағы күрделі мәселелерді анықтап көрсетті. И, соответственно, выдача экспертного заключения пробирной палаты также мы... Біріншіден таңбасы сатылған зергерлік бұйымдардың қайдан және қалай келгені анықталып, тиісінше айыппұл салынатын болады. Бұл ашық түрде жүргізілетін бақылау болғандықтан заңсыз әрекеттің жолы кесілетіндігі анық. Міндетті таңбалауды енгізу арқылы елімізде әрбір өткізілетін зергерлік бұйымға тағылған арнайы биркадан тауар туралы мол ақпаратты оқуға болады. Және ең бастысы сараптама актілерін цифрландыру және оларды цифрлық таңбалаумен байланыстыру жоспарда бар. Нарықты реттеу шілдеден басталмақ. Анализ проводит рентгенофлуоресцентный, по-моему. Арнайы сараптама нәтижелеріне сүйеніп, қаншалықты таза өнім екені пайыздық бағаммен анықталады. Мамандардың айтуынша, кейбір ұйымда 2-7% ғана таза қоспа құрайды. Бұдан бөлек ірілі ұсақты ломбардтарды да тексеру қажет. Сапаға қойылатын талаптардың сипаттамасына сыни көзбен қарап, нарықтық құндылықты қалыптастырайық. Аружан Сұлтанова, Эльмира Рахмешова, Гүлнар Омарова, ТДК, 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында 147 елді мекен мен 49 жол учаскін су басу қаупі бар. Бұл туралы аймақ әкімі Нариман Төреғалиевтің төрелігімен өткен жиында айтылды. Өңір басшысы жауапты тұлғаларға нақты тапсырмалар жүктеді. Су тасқыны болған жағдайда тұрғындарға барлық қажетті көмек көрсетілетін болады. Енді күннің көзі сәл жібісе, Батыс Қазақстан облысының алты ауданындағы 147 елді мекенді су басу қаупі бар. Облыс орталығында да тасқын судың алдын алу шараларын күшейту керек дейді мамандар. Қазіргі кезде төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері мен коммуналдық сала мамандары жұмысқа кірісіп кетті. Осы уақытқа дейін үйлердің ауласы мен көшелерден 500 мың текше метр қар суы сорғызылған. Өзен жағасындағы қалың қамысты орып, мұзды жаруға дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Алайда бүгінде өңірдегі ахуал тұрақты. Қазгидрометтің болжамы бойынша наурыз айының алғашқы 10 күндігі ауа температурасы -8 бен -13 аралығында болса, күндіз +6 градусқа дейін көрсетеді. Ал үшінші 10 күндікте күн жылынып, сынап бағасы +17 градусқа дейін көтерілуі мүмкін. Ең жоғарғы қар қалыңдығы Бәйтерек ауданы және Бөрлі, Шыңғырлау, Теректі, Қаратөбе аудандарында тіркеліп отыр. Теректі, Шыңғырлау, Бөрлі, Қаратөбе аудандарында қардағы ылғал қоры нормадан салыстырғанда жоғары. Ал қалған аудандарда және Орал қаласында қардағы ылғал қоры норма шамасында. Елді мекенде
жерге 32 мыңнан астам құм салынған қап дайындалған. Қажет жағдайда аудандарға 63 техника мен 70 мотопомпы және 305 адам көмекке жіберіледі, дейді облыстық төтенше жағдайлар департаментінің басшылығы. Облыс бойынша қардың орташа қалыңдығы бүгінде 12 сантиметрді құрайды. Ал Ақұлпаның ылғалдығы өткен жылғы көрсеткішпен салыстырғанда 2 есеге жоғары. Өзендердегі мұздың қалыңдығы 40 пен 46 сантиметр аралығында, ал тоңның қалыңдығы 29 пен 89 сантиметрді құрайды. Бәйтерек, Теректі, Сырым, Шыңғырлау, Бөрлі аудандары мен Орал қаласында тоң қалыңдығы жоғары. Мамандардың айтуынша, Шыңғырлау мен екінші шежін, Еркөл, Шаған, Өлеңті, Шідерті өзендеріндегі көктемгі су көлемі шамадан артық болуы мүмкін. Соған байланысты аудандарда атқарылып жатқан жұмыстар пысықталды. Тасқын суды қауіпсіз өткізуге бағытталған 144 километр арық пен канал, 600-ге жуық құбыр тазалау, 43 мың шаршы метр мұз кесу, 25 мың шаршы метр қамыс шалу, 4 мыңға жуық ойық бұрғылау секілді жұмыстар жүргізілді. Жұмыстар ары қарай жалғасуда. Елді мекендерге қазіргі уақытта 499 мың текше метр қар шығарылды. 32 мың астам құм салынған қапшықтар дайын тұр. Аймақта 449 су өткізу құбыры бар. Оларды тазалау жұмыстары қарқын жүруде. Былтыр республикалық маңыз бар 7 жол учаскесін су шайып кеткен. Биыл ондай жағдайды болдырмау үшін тиісті шаралар қолға алынған. Сондай-ақ қала маңындағы саяжайлар, әлеуметтік нысандар мен балалар лагерлеріндегі қауіпсіздік жағдайда қатаң бақылауға алыныпты. Облыс аумағында төтенше жағдай орын алған кезде алғашқы көмек көрсету үшін қалада эвакуациялық пункттер дайындалған. Сондықтан Нариман Төреғалиев тасқынға қарсы жұмыстарды осы бастан күшейту қажеттігін тапсырды. Барлық енді күш-жігерімізді су тасқынының алдын алуға біз бағыттап жатырмыз. Сондықтан Орал қаласы мен аудан әкімдеріне және мекеме басшыларына жаңағы бірнеше мекемелер басшыларына күтеді қо. Су тасқынының кезеңінде әр елді мекен қатаң бақылауға алынып, су басу қаупі болса жедел ақпарат беруді қамтамасыз етуіңізді сұраймын. Және де арнайы техниканың және су сору құрылғыларының дайындығын тексеріп, жедел жұмылдыруға дайын болыңыздар. Өңір басшысы жауапты тұлғаларға нақты тапсырмалар жүктеді. Осыған байланысты олар жолдардың, көпірлер мен су өткізу бекеттерінің су тасқынына дайындығын пысықтауы қажет. Айнұр Төлеуғалиқызы, Марлен Искалиев, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Өмірде болып жатады түрлі қызық. Осыдан бір апта бұрын Ақжолден партиясының бірлілік депутаты Серік Десенге осы ауданның жаңа қоныс деген ауылынан бір азамат телефон шалып, ауылының қар басып жатқанын айтып шағымданады. Ақсақалдың өтінішін аяқ асты етпей, халық қалаулысы дереу ауыр техникасын алып жолға шығады. Кейін анықталғандай, ақсақалдың аты Ақжол партиясының лидері Азат Перуашевпен аттас, ал тегі Ақжолов екендігі анықталды. Қызық, иә, сәйкестік пе, әлде бір ырымға жақсы оқиға ма? Осы аудан арнайы барып ақсақалмен танысып келген Ақжолдың Оралдағы филиал жетекшісінің орынбасары Бағдат Ізмағамбет тарқатып айтсын. Қызық сәйкестік емес пе? Сіздерден бөлек біздің таңданысымызды айтыңыз. Бөрлідегі ақжолдық депутат Серік Чапайұлы үнемі халықтың бел ортасында жүретін белсенді депутат. Ақсайдан 25 шақырым жердегі жаңақоныс ауылынан Азат Ақжолып деген азамат оған телефон шалып, ауылын қардан тазалап беруін өтініпті. Шамасы жұрттан естіген бұлар жақсы депутат жәрдем жасап жүр деп. Атына да тегіне де мән бермей біздің Сәкең ауыр техникасына жүргізушісімен бірге мініп алып жүре жөнеледі. Барып ауылының кірме жолын тазалап елді мекеннің ішіне аппақ жол салып береді. Қардан аршып. Азат ағыз ондады, осылай қар басып кетті, жол жоқ, не жоқ, біздің зоны қонсалы. Соны я, жақсы едім де, соны үлкен тұрағын, побұршып бас, соны жүрдік, соны жұрты сұғатқа. А, жұрты сұғат емес неге, жан қонысқа. Көмектесіздеріңізді рахмет. Көмек көрсетілген соң ақсақал батасын беріп Серік Чапайұлын шығарып салыпты. Қызықты қараңыз, ақжолдық депутатты құдай айдап қиырда жүрген Азат есімді ақжол текті ақсақал аққарған малынған ақжолын тазартып беруін өтініпті. Құдайдың қалауы емей немене, өмірде түрлі қызық болады деген осы шығар, ырымшыл халық едік қой. Елдің арасынан кездейсоқ кездескен төраға аттас азаматты Ақсайға арнайы іздеп барып өзінің өтініші бойынша партия сапына қабылдадық. Төраға Азат Тұрлыбекұлының сәлемін жеткізіп, салтанатты түрде партиялық билетті табыстадық. Енді Азат Ақжол, Ақжол партиясының заңды мүшесі. Қандай да бір жәрдем көрсете алатын болса, халыққа жәрдемдесу керек. Мейлі алдын есігінің алдын ашып берсек те, қорасының, қопсысының шаруасын жасап берсек те, бұл депутаттық міндет деп. Енді жаңа фамилияңыздың Ақжол болып, атыңыздың Азат болуының өзі де бір үлкен сәйкестік деп ойлаймын, және де тектен тек болатын сәйкестік емес. Азат деген Азат Тұрлыбекұлы біздің Перуашев төрағамыз
ол кісі Ақжол партиясының төрағасы, лидері. Бір жағынан, екінші жағынан, сіз өзіңіз Ақжолдық депутатқа хабарластыңыз. Бағдат Ізмағамбет, Олег Писаренко, ТДК 42 телеарнасы, Бөрліден. Касталовтағы игі іс. Өңір башысының қолдауымен Касталов ауданына еліміздің түкпір-түкпірінен келген жас маман дәрігерлерге қызметтік тұрғын үйдің кілті табысталды. Қоныс тойын 6 отбасы атап өтуде. Жағымды жаңалықпен Айдос Мәлігұлы бөлсет. Аталмыш тұрғын үйдің іргесі өткен жылдың 42 айында қаланып, міне биылғы жылы пайдалануға беріліп отыр. Жаңа баспананың бақытты егерлерін қоныс тойымен Касталов ауданы әкімінің өзі арнайы құттықтады. Өз сөзінде аудан басшылығы мамандардың тұрғын үй мәселесін шешуі жалғасатынын жеткізді. Алғалы тұрған қоныс үйлеріңіз текше жақсылыққа толы болсын. Өздеріңізге отбасыларыңызбен жақсы күндеріңізді жақсы нәтижелі жұмыс атқаруларыңызға шын жүректен тілектеспін, құтты болсын. Аудан орталығына мамандар Семей, Түркістан, Ақтөбе, Орал қалаларынан арнайы келіп жұмыс жасауда. 2023 жылдың өзінде 12 дәрігер, 16 орта буын медицина қызметкерлерімен толыққан. Бүгінде сол мамандарға 6 пәтерлік үйдің кілті табыс етілді. Президентіміздің ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту жобасы аясында қазіргі таңда тұрғылықты тұрғын үймен қамтылып жатырмыз. Осыған орай президентімізге облыс әкімдігіне рахметімізді айтамыз. Барлық пәтерлер таза әрленген және қоныстануға толық дайын. Айдос Ашкенов, Марлен Искалиев, Нұрлан Шамгонов, ТДК 42 телеарнасы. Оралда тәлімгерлер кеңесінің кезекті отырысы өтті. Жиынға аудандардағы басшылық лауазымдағы мемлекетті қызметшілер қатысты. Кеңес мүшелері әдеп нормаларының түсіндірмесін толығымен баяндап берді. Сондай-ақ өңірлік кадр резерві туралы ақпарат берілді. Атап айтқанда, өздерінің қызметкерлері арасында тиісті түсіндірме жүргізу бойынша насихаттауға қатысу мүмкіндігі жөнінде толық ақпаратпен бөлісті. Бұл курстағы бүгінгі қатысушылар ол басшы лауазымдағы мемлекеттік қызметшілер, олар өздерінің қабілеттіктерін, былай айтқанда өзінің қасиеттерін дамытуға тиісті оқу өткізіліп жатыр. Сол бағытта енді біз барынша оларды белгілі бір сатыға жеткен маман, белгілі бір мемлекеттік қызметші ретінде ары қарай да мүмкіндіктерін пайдалану болып табылады. Орал қаласының 55-17 әскери бөлімінде 9-11 сынып оқушыларына арналған экскурсия өтті. Ұйымдастырушылар жастар рухы. Іс-шараның мақсаты жас ұрпақты патриотизмге тәрбиелеу, әскери қызметшілердің жұмысымен ерекшеліктерімен таныстыру. Сарбаз болғым келеді жобасы аясында номері 55-17 әскери бөліміне 50-ден астам оқушы жиналды. Олар үшін экскурсия ұйымдастырылып, әскери автотехника, сан алуан қару түрлері көрсетілді. Әскери қызметшілердің жұмысы таныстырылды. Іс-шараны ұйымдастырушылар әлеуметтік желілерде көптеген адамдар әскери қызмет туралы жағымсыз ойда екенін атап өтті. Біздің мақсатымыз мұндай пікірлерді жоққа шығару және жас ұрпаққа жауынгерлік бөлімдегі шынайы өмірді сондай-ақ қызметтің ерекшеліктерін көрсету деп атап өтті. Жастар рухы, жастар қанаты Батыс Қазақстан облысы филиалы басшысының орынбасары Ерлік Шамғалиев. Шын мәніндегі сол оқушылардың болашақ отан қорғаушылардың осы әскери бөлімге келіп, жалпы сарбаздық өмір қалай өтіп жатыр екен, олардың бір күні қалай өтіп жатыр екен, қазіргі біздің Қазақстан Республикасының ішкі әскерінің қандай құрал жабдықтармен қамтамасыз етілгені туралы солардың өз көздерімен көріп, өз әсерлерін бөлісіп жатыр. Әскери техника, қару-жарақ және сарбаздардың формасы болашақ отан қорғаушыларды шабыттандырды. Оқушылардың экскурсиядан алған әсері ерекше. Бүгінгі шара өте керемет деңгейде өтіп жатыр. Күннің аязығына қарамастан бізге әскери өмірдің бір бөлшегімен, яғни ондағы көліктер, неше түрлі автомат мылтықтармен таныстырып, жалпы барлық нелер мен көңіліме шығып жатыр. Бөлім мамандары әскерге шақыру бойынша қызмет өткеру үшін барлық қажетті жағдайлар жасалғанын атап өтті. Яғни кредитті кейінге қалдыруға мүмкіндік бар. Қызмет ету уақыты жұмыс өтіліне есептеледі. Сонымен қатар сарбаздың оң бағалары мен жетістіктері оның жоғары оқу орындарына тегін түсуіне ықпал етуі мүмкін. Созданы все условия, поддерживается связь. Барлық жағдайлар жасалған. Ата-аналармен байланыста болу мүмкіндігі бар. Тамақтану жақсарады. Қазір бізде мәзірге ұлттық тағамдар енгізілуде. Казармалар көбейіп келеді. Жыл сайын әскери қызметке кірісуге ниет білдірушілер саны артып келеді. Бұл қуанарлық жағдай. Іс-шараны ұйымдастырушылар жаз және көктем мезгілдерінде әскери бағытта ойындар мен спорттық іс-шаралар өткізілетінін атап өтті. Амина Мақсотова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. ТДК 42 телеарнасына келіп түскен ақпараттар легі осындай. Арнамыздан алыстамаңыздар.